Al bugün таң атқаннан бастап Алматы халқы тағы дүрлікті. Бұрын көрмеген әскери техника мен қарулы жасақтан қарапайым халық не болғанын түсінбей дал болды. Одан қалса тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіріп, адамдарды жұмыс орнынан шығармай, тұтастай бір аумақты қоршау алған арнайы жасақ, артынан белгілі болғандай 18 шілде күні Алматыны аяғынан тік тұрғызған қылмыскер Руслан Күлекбаев жалдап тұратын пәтерді тексерген екен. Тексеру амалдарын жүргізу барысында пәтердің ішінде қандай да бір заңсыз заттар және де азаматтардың қауіпсіздігіне нұқсан келтіретіндей де заттар анықталған жоқ. Естеріңізге сала кетейік, азамат Күлекбаевке қатысты қылмыстық кодекстің 81-ді бабы бойынша қылмыстық істер қозғалды. Ал оқ тиіп жараланған науқастардың жағдайы айтарлықтай өзгермеген. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасы мәлімдеді. Алматының емдеу мекемелерінде жатқан 6 адамның 5-і полиция қызметкерлері екені белгілі болды. Біреуі қала тұрғыны. Ол бір ай бұрын зейнеткерлікке шыққан полицей ішкі істер бөліміне құжаттарын алуға келген. Екі науқастың халі аса ауыр деп бағалануда. Дәрігерлер 4 науқастың жансақтау бөлімінде жатқанын, екі науқас аурухананың салалық бөлімшелеріне ауыстырылғанын хабарлады.